Құрметті Сәбит аға, енді мен бір қазбалаған емес, бұл көпшіліктің көкейінде жүргеннен кейін оған да бір нүкте келетін кез келді да. Сіз күнде маған сұхбат бермейсіз, көпшілік мысалға несін жасырамыз, кім оңбаған, Сәбит Әбдіхалықов оңбаған болып қалды да. 4 баласымен тастап кетті, ұялмай ма, жас қыз алып алды өзі деп. Енді еркектің ар жағындағы ойын ешкім түсіне бермейді ғой. Осы жағына келейікші. Бағана өзіңіз айттыңыз, мен олар тастамағам, сұхбатыңызда да өзіңіз айтқансыз, олар өздері кетті деп. Неге осындай әп-әдемі мал табатын күйеулерін тастап кетеді олар? Оны өздерінен сұраңдаршы. Жалпы солай болу керек болған шығар. Демек кінә сізден кеткен жоқ. Жоқ, мен кінәлі емес, мынау кінәлі деп ешкімді жамандап, мақтап, өзі мақталып, біреуді өйтіп, мен балаларым аман болсын, балаларымның анасы, олар аман болсын. Қол көтерген жоқсыз оларға. Бұл енді өмір болғаннан кейін мен өте қатал күйеумін негізі, оны мойындаймын. Тем более танымал адамдарға қатал болмасаң, өнер адамдарына өте қиын. Ал өнер адамына, танымал адамға еркіндік керек кішкене. Ал қатал болдым мен. Отбасы болғаннан кейін ыдыс аяқ сыңғырлады. Мінезім бар. Мен періштемін деп айтпаймын. Мүмкін мен жаман шығармын. Иә. Құрметті Сәбит аға, енді қатал бола тұра осылай осыдан шығып кетсе, оны қалай түсінуге болады дегенім ғой. Солай болу керек болды ғой, дей аласың оны. Езбелеп, қазбалап, бақытты болсын, ешқайсысы бәрі жақсы, екеуі де жақсы, аман болсын. Құдайға шүкір, міне ұлым өсіріп отыр. Рахмет, Айгүлге рахмет. Айгүлдің анасына рахмет, тәрбиелі Асылжан деген баламды өсірді. Ол басында болады, ол кеткен кезде Айгүл де бір 3-4 жыл баламен мен көрсетпей, араластырмай, біраз ашуланып, содан кейін барып бәрі өз орнына келеді. Мына жақта да солай болды, 3-4 жыл кішкене балалармен араласпай, сондай мәселелер болды. Құдайға шүкір, 3-4 жылдан кейін бәрі орнына келді. Біз қазір ол анау не болды, мынау не болды деп ешкімнің алдында ештеңе ақталмаймын мен. Болатын нәрсе болды, уақыт көрсетіп жатыр. Мен қазір отырып алып, мен балаларым шешесі жайында жаман сөз айтпаймын. Өйткені мен балаларым өсіп қалды. Тамаша. Ол болған нәрсе, ол мен өзімнің жеке басымдағы личный проблемам ғой. Мен жеке өмірім. Әр отбасында әйтеуір бір проблема бар. Біреуінің баласы ажырасады, біреуінің қызы ажырасады, біреудің өзі ажырасады деген сияқты. Сол сияқты қазақтың бір қарапайым отбасында болған менің де бір басымдағы проблема ол. Жақсы. Ары қарай өмірге жеңіл қарау керек, ешкімге ренжімеу керек. Негізі мен қазір сондайға ауыстым. Бұл мына жүрек ауруына байланысты. Негізі біреуге ренжіп жүрсең, ұйықтау да ауыр болады, өмір сүру де ауыр болады, денсаулыққа да ешкімге ренжімеймін. Бәрі керемет. Болашақпен өмір сүру керек қой. Өтетін нәрсе өтті, кететін нәрсе кетті. Енді жасыратын ештеңесі жоқ. Алтынай Жорабаеваның барлық репертуарларын кезінде өзіңіз таңдадыңыз. Иә? Сізден кейін хит әндер шыққан байқамай жүрміз. Неге деп ойлайсыз? Білмеймін, менен кейін ештеңеге жауап бермей ақ қояйын мен. Менің кезімде ол енді Ерімнің жүрегі Астана, Жұбайлар жыры, Өмір өзен, Өмір өзен бір жұбаныш айтқан ғой негізі, орындаған Шымкентте жүріп. Сол кассетасын тыңдап алып, мына әнді орындайсың, бұл жақсы ән болады деген жұбаныш айтып қойды деген сияқты уже. Гүлмира Ақырбеков орындап жүрді, айтылып жүрген ән ғой деген сияқты, жоқ бұл ән хит болады деп мен Қайрат Жәнібеков марқұммен аранжировкасын жасатып, менде интуиция болатын. Мына ән хит болады, мына болмайды, мына былай болады деген. Бірақ кей кезде қателесетінмін. Негізгі хиттардың бәрін, елге танымал болған әндердің бәрін мен таңдадым. Өзіңіз таңдадыңыз? Жалпы, бұл репертуар мен таңдайтынмын негізі, арасында қателескен кездер де болды. 2005 жылын еске түсірейікші. Славянский базарға Алтынай ханымды Латвияға дейін апардыңыз. АҚШ-та өткен дүбірлі додаға да бардыңыздар. Ірі-ірі бағанағы додаларға Өзіңіз сүйреп апарғаныңызды көпшілік біледі деген ойдамын. Басты мақсатыңыз кәдімгі бағанағы халықаралық жарыстарда бірінші орын алсын, әйтеуір барлық күшіңізді салған сияқтысыз. Жоқ, бір 2001, сол 2002, 2003 жылды, 2000 жылдардан кейін барып жалпы продюсер деген дүние келді ғой бізге. Ең алғаш. Алғашқылардың бірі болып сол әйтеуір. Сол кезде жақсы продюсерлер, Қыдырәлілер жұмыс жасап жүрді. Ерік Тастанбековтер, мықты продюсерлер бар ғой бізде. Жақсы продюсерлер жұмыс жасап жүрді. Сол кезде әйтеуір осы продюсер деген жұмысқа қызығып, сол кезде актерлікпен қатар сол продюсер болғаннан кейін, былай айтқанда, продюсер не әншіні жоғарғы деңгейге алып шығу. Негізгі жұмысы жақсы репертуар жасау. Әрине, ол кезде шетелге шығу деген ол кезде көп емес еді. Көп әншілер ол кезде фестивальға көп бара бермейтін, көбісі клип түсіретін ол кезде. Сол кезде Славянский базарға, Белоруссияға, Латвияға, Юрмалаға бір фестиваль болды сол жерде. Тағы Египет бар, АҚШ бар, әйтеуір жұмыс жасадық қой. Барлығын өзіңіз нөлден бастадыңыз. Қателеспесем, 2018 жылы мына үйіңізді бітіріп кірдіңіз осы жерге. Сонда сіз барлық мүліктеріңіздің барлығын алдында, қателеспесем, осы жоғары жақта үйіңіз болған, пәтерлеріңіз болған, оның барлығын Алтынай ханымға тапсырып кеттіңіз ба? Жоқ, енді бір үй болды, енді жалпы енді отбасының үйі ғой енді жалпы. Отбасымыздың үйі болғаннан кейін үлкен қызыма жазып бердім. Өзіңіз далада қалдыңыз? Күйеу бала үйінде тұрдық, 1-2 жыл сөйтіп үй жайлап, ағайын туысқан болып, дос болып, достар бәріміз жабылып үй салдық әйтеуір. Жақсы, бәрі нормально. Мына кезде еске түсірейікші, сіз қиналған уақытта қол ұшын созған достарыңыз көп болды ма, әлде олар теріс бұрылып кетті? Жоқ, Құдайға шүкір, достарым бәрі қасымда болды. Қасымда болды. Үлкен кәсіпкер достарым, былай айтқанда, мына үйді менің кәсіпкер достарым салып берді. Өздері салып берді. Өздері салып берді. Қарындасыңыздың үйінде 2 жыл тұрыпсыз. Сол кезге бір тоқталайықшы. Яғни бағанағы Сәбит Әбдіхалықов деген, енді өзіңіз білесіз ғой енді аға, ол кісінің аты дардай, сондай мықты, өзіміздің елімізде орны жөні бар азамат. Енді 2 жыл отырып қалған кезде қасыңызға кімдер келді, кімдер табылды, соларды ашып айтсаңыз. Жоқ, жалпы осы мен негізі сол кезде енді Мүсірепов театрында басшымын ғой, сол көбіне жұмысты, сол жұмыс мені негізі, сол ұжым болды қасымда. Жұмысқа көңіл бөлдім. Ұжым ғана? Жоқ, енді достар бар ғой, Құдайға шүкір, ешкім безіп кеткен жоқ менде. Негізі мен ол кезде көбіне жұмыспен жаңағы баллон шулақты түсірдік, сол кезде өзімнің бүкіл көңілімді неге жұмысқа салып жібердім болды. Достарым ешкіммен де амандаспай қойған жоқ, бетімнен безіп. Бәрі жақсы, Аллаға шүкір. Мынау телефонның кей кезде анау бір шаруамен біреулерге звондайсың ғой, таныстарға. Сол кезде қазір телефон көтермей қалады да кей кезде. Сол бір тапсырма айтсаң, өтініш айтсаң, орындағысы келмейді. Қазір енді бұрынғыдай емессің ғой енді. Ол бәрі уақытша нәрсе ғой. Өмір ғой, ол өмірдің заңы. Мен өзі біраз азаматтарды, режиссер болсын, әнші болсын, біраз актерларды осы өнерге келуіне, біраз шығуына, үлкен сахнаға көп көмектескенмін. Мен өзім қалжыңдаймын. Мен сені, мені менсінбей кеткенше көтеремін деп. Мен соны қазір сізге намекать етіп айтып жатырмын ғой. Сонда енді кейбір балалар бар, әнші балалар, бір екі кәдімгі анау қазір телефон көтермейді. Үйімде тұрған балалар бар. Мен олардың атын өзім айтайын ба, әлде сіз айтасыз ба? Не қыласыз? Аман болсын, өздері түсінеді ғой.